Қайрымдылық жасауға жаны құштар Селена Гомез Лос-Анджелестің мыңдаған жас өренін өз қаржысына Калифорнияға апарып, екі күнге ұласқан шоуға қатыстырды. Жаһандық һәм америкалық жастар арасындағы күрделі мәселелерді көтеріп, қоғамның назарын аударуға бағытталған We Day дәстүрлі мерекесіне сылқым 5-ші рет атсалысып, биыл шоудың тізгінін толықтай өз қолына алды. 16 мыңнан астам студент бас қосқан фестивальге сылқымның The Weekends'із жалғыз келгені таңғалдырды. Бірақ Гомез бекеш бұл жайлы жағашпауға бекінген. Есесіне шашымды қидырып, имиджімді өзгерттім деп жарияға жар салғаны бөспе сөз екенін мойындады. Жай ғана парик болатын, бірақ меніңше бұл маңызды емес. Таңғы 4:30-да тұрып, бір шынаяқ кофе ішкен бойда осында келуге асықтым. Себебі жастардың әлемді өзгертуге деген құлшынысы мені шабыттандырады. Инглвудтегі кешке тұңғыш рет Алиша Кисте табан тіреген. Бекештен бөлек Деми Лавата, Джош Гат, Брайан Крэнстон, Шей Митчел шоудың көркін қыздырды. Дегенмен жастардың назары образын бірнеше қайтара өзгерткен Селена Гомезге көбірек ауғандығы анық.